ішінде мысалы қоғамдық жағдан мысал келтіретін болсам, желтоқсан көтерілісін ғаламдық деңгейде мойындатамаймыз. Аманғазы Кәрібжан әулеті, ақын сазгер, Қазақстан жастар одағы сыйлығы мен халықаралық алаш әдеби сыйлығының иегері. Жаралы желтоқсан, желтоқсан жыры, желтоқсан сүргіні, батыр қайраттың балалық шағы, жүректегі жұлдызым, сана суреттері, алаш туын желбіреткен азаттық кітаптарының авторы. Адамзат қателігі. Адамзаттың басты қателігі мысалы, өзіне бұл пәнеге неге келгендігін және қандай атқаратын өзінің бүкіл міндеті барын жете түсінбеуінен және оның түріне мәндірмеуінен мысалы. Оның барлық қателіктің барлық теңсіздіктерінің нәтижесі. Олай дейтін себебіміз пәнелік дүниеде тең екі нәрсе болмайды. Молекулада, атомда, басқа да еш нәрсе тең емес. Ал теңсіздіктердің нәтижесінде осы процестің нәтижесінде үнемі қателіктер туындап отырады. Бірін-бірі жаулап отарлау, бірін-бірі соғыстар, шиеленістер, жалпы табиғаттағы және қоғамдағы қарама-қарсылық заңдардың мысалы қозғаушы күші өмір сүру процесін қамтамасыз ететін ең басты құбылыс бұл қателіктер. Сондықтан да осы жағынан алған кезде мысалы адамзаттың жасап жатқан біз мысалы қоғамда отарлауды мысалы идеологиялық жолмен отарлау, экономикалық жолмен отарлау және варварсты баса көктеп жаулап алу. Бұл енді марксизмде айтылған нәрселер. Оған мен мысалы төртінші нәрсені қосам, ол рухани отарлау. Рухани отарлау деген әлемді діннің күшімен жаулау. Мысалы қаншама адамзат өзінің мысалы оның тылсым дүниені түсінуге, қоғамның сырын түсінуге, не болмаса адамдар арасындағы әртүрлі әлеуметтік байланыстардың осырадағы формуласын түсінуге өзінің қабілеті, өресі, деңгейі мысалы өлшеулі болғандықтан, жете алмағандықтан осындай қателіктерге орынады. Ал енді мысалы діннің қоғам мысалы варварсылығы бұл кеше баса көктеп жаулап алған деп одан қайтадан тәуелсіздік алуы мүмкін. Идеологиялық жаулауды бұл өтірік, анау саясатпен жаулап отыр, бізді андай-мындай оның барлығы өтірік, айтқандар орындалмайды деген. Ал дінмен жаулау мысалы кез келген нәрседе мұнда жаратушының пайдаланады, құдайды пайдаланады. Ал басқа отарлауды құдай пайдаға аспайды. Сондықтан да құдайдың күшімен қорқытып, құдайдың күшімен жаулау деген сөз. Ал енді құдай деген біреу, ол ешкімнің дінінсіз ақ, ешкімнің сенімінсіз ақ бар нәрсе. Жаратушы деген нәрсе. Бұл ешкімнің дініне, құдай ешкімнің дініне мұқтаж емес. Құдай ешкімнің дініне мұқтаж емес. Осы біздің басты қателігіміз. Неге десеңіздер, біз білетін діндердің нақтылы оригиналдар сақталғандары 5000 жылдың айналасы ғана. Бірін-бірі теріс деген мысалы Иерусалимдік 4000 бар. Оның сыртында ғаламның бүкіл жер бетіндегі сананың барлығын жаулап алған түрлі-түрлі діндердің әртүрлілері бар мысалы. Оның барлығы мысалы кез келген дүниенің тылсымдарын түсіндіре алмайды, түсіндіре алмағандықтан түбі қателіктерге орылып қайтадан жаңа теріс-теріс заң өзгеріп жатады. Бір діннің адамның санасын 3000 жыл билесе, оның кемшіліктерін сектаға ыдырап, шашырап, айтып бүйтіп, оның пайдасына қасіреті көбейіп, қан төгісі көбейіп бара жатқанда, келесі дін оны терістеп отырады. Жаңа бір дін келіп отырады. Сол сияқты нәрсе, мысалы, иман, сауға, о дүние, бұ дүние, жаратушы, жаратылыс, мысалы, жүрек тазалығы, күнә, сауап, барлығы да бұл ешқандай діндердің қатысынсыз адамзаттың пайда болуымен тарихымен бірге жасасып келе жатқан нәрсе. Тарихымен бірге жасасып келе жатқан нәрсе. Жол үстінде оны мысалы барлық әрбір діндер өзінің кітабына көшіріп хависта ма будда ма басқа ма анау ма мынау ма мысалы да ол өздерінің идеологиясын жүргізіп отырады да сол арқылы жаулап отырады. Сол арқылы мемлекеттердің барлығын дін қай елден шықса сол елдің мемлекетін айналдырып жібереді. Сол елдің мысалы бүкіл заңдылығын түбірімен жүргізіп сол елдің бүкіл саяси құқығына бағындырады. Осы мәселеде мысалы кешегі перғауымдарда тәуелсіздігінен айырылды, орнына арабтың мемлекет пайда болды. Мысалы басқа да мемлекеттер кешегі Қытайдың қаншама елдерінің Қытайдың империясы неге көп? Оның барлығы таза Қытайлар емес, барлығы жекелеген халықтар. Оны Будданың күшімен кейін Буддаға сенбей бара жатқан кезде алдындағы Даоның ілімін пайдаланды, Даодан кейін Конфуцийдің ілімін пайдаланды. Конфуций не ғылым емес, не дін емес екеуінің ортасында, бірақ парасат тұрғысынан адамды сендіруге деген оның ықпалы бар. Сол сияқты адамзаттың басты қателігі адамзат сенімін ортақ жүйеге түсіретін ортақ концепция қалыптастырып қойған. Адамзат
сенімін ортақ жүйеге түсіретін ортақ концепция қалыптастырып болды. Діндердің ішіндегі ол иманы да болады, тазалығы да, және оның қателігі де. Қателік одан бастан асып жатады. Асты алды иман болып, арты тиран болып жатады. Мысалы, қазіргі экономикадағы қателіктер болмаса, мына қазіргі ауруға, сырқатқа байланысты болып жатқан, шашылып жатқан қателіктер мысалы, не болмаса басқа да идеологиялық, саяси бірін-бірі жаулауда ғана мынау ең бір бұрынғы марксизм тілімен айтқанда солшылдық балалық ауруының керін тигізіп жатқан қателіктердің барлығы оның бәрі түкке тұрмайды. Адамның басты қателігі тылсым дүние мен жаратылыспен сабақтасып жатады, жаратушымен сабақтасып жатады тікелей. Соны сезінген деген ол қателік түсінер. Ол саяси мән мен кешегі ақтаңдықтардан ақтап алдық. Ертең анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес, кеше ағет, бүгін көбет деген сияқты нәрселермен оның барлығы қоғамның ішкі процесіндегі нәрселердің барлығы ол ұсақ түйек нәрсе болып есептеледі адамзаттың санасында. Мемлекеттің қателігі мемлекеттің басшысы және соның биліктегі құрылыммен байланысты нәрсе. Арба қалай жүрсе әуелде солай жүреміз, бірақ айналып келген кезде шиеленісіп, пісіп жетілген кезде, мысалы астрологиялық системада жұлдыздар өзінің иондық қабатына жеткен кезде жарылады. Сол сияқты жарылыстар, төңкерістер пайда болып, аяқталмайтын тарихи қасіреттерге айналып жатады. Мысалы, ол енді ол әуел авторитаризмнен басталып, содан кейін тоталитаризмге. Мысалы, белгілі бір патша өзінің мерзімін шамадан салып, амалын тауып, мысалы елдің барлығын үлкен бір қоғамды сахнаға айналдырып жіберсе, актерлік ұзарта берсе, сөйте берсе, бүйте берсе, ешкімге бағынбаса, конституцияны аяқпен басса, таптаса, ал оның барлығына халық дәрменсіздік танытса, бірақ ол дәрменсіздік танытып ұзаққа бара бермейді, түбінде бір жарылады. Мысалы қырғыздар мысалы Кенесары көтерілісіне неге қоспады, қосылмады, сондықтан да қырғыздың бұл қателігі дейміз. Ешқашан да қырғыз халқы қателескен жоқ бұл жерде. Кенесарының көтерілісіне қосылмау себебі олар саяси пісіп жетілген жоқ. Оның екі ортада болған бөгет болып тұрған үлкен тегеурін, арада тұрған платина бұл Қазақстан үлкен. Қазақстан халық езіліп өзінің түпкі нәтижесінде жеткенде ғана көтерілістік деңгейде оянады. Ал оғынға дейін оянған жоқ, оның есесіне Қазақ оянды, Қазақ езіліп жатыр. Ал енді неге қосылмадың деп оны бір сайдың ішіне апарып бүкіл қырғыздың бір ауылдың халқын қырып тастауға болмайды деп мысалы. Бұл біз олай жасайтын болсақ біздің басты қателігіміз мысалы. Ол бір елді сен неге оянбадың деп. Мысалы бізді қазақты кеп неге біздің советтік идеологияға оянбадың, анау мынау деп орыс кеп қырып тастайтын болса тура сонымен бір нәрсе. Бізде қыруға қандай қатысы бар бір халықты кеп мысалы, бір манап үшін не болмаса бір басқа нәрсе үшін. Қателесетін себебі өзінің ұлттық сипатын, ұлттық тегін, ұлттық мысалы тарихының нақтылы, абсолютті, объективті өзінің бір нақты дәлелдермен өзінің тектік тамырын, түбірін қозғаушы күшін түсінбегендіктен қателіктер кетіп жатады. Шыңғыс ханды біз баба деп басымызға көтеріп жатырмыз қазір. Ал Шыңғыс хан баба ма, баба емес пе, тиран ба, басқа ма, оны біз білмейміз мысалы, оны нақты ешкім оған дәлел айта алмайды. Неге десеңіз, мысалы кезіндегі патшалықтар өмір сүрді бұл жерде, Найман патшалығы, Үйсін патшалығы, тағы да басқа ірі-ірі патшалықтар, ол қазіргі мемлекеттің күш қуатынан сол кездегі деңгеймен салыстырғанда кем болған жоқ. Олардың беделдері болды, сондай нелері болды, оның барлығы Қытайдың жеті қаласын қиратып келіп, соның күшімен ол патшалықтың бәрін қиратты, бір-біріне күшті біріктірді. Ол біріктірудің нәтижесінде ассимиляция болмайды қаншама мыңдаған жылдар өтсе де. Өйткені бәрібір тегін сақтап қалады. Соны біріктірудің нәтижесінде патшалықтарды күшті біріктірудің, мемлекеттердің тілін жойып, барлығын бір түркі тіліне ассимиляциямен бағындырып, анау мынау әрқайсының барлық ортақ саясатын шығарып, ортақ құрылымын шығарып, сөйтіп қазақ деген ұлт қалыптасты, енді жарайды жақсы. Ал енді оның зардабын қашан көреміз, осы қателіктің қайтадан бөлінуден көреміз. Бұрынғы тәуелсіздігінен айырылған жаңа патшалықтар, мемлекеттер қайтадан өзінің тәуелсіздігін іздеп, мен Найман, мен Үйсін, мен басқа. Ал енді біздегі елитамыздың таяздығы, солардың барлығын бір рушылдық, анау мынау бір ұсақ түйек элементтердің төңірегіне сыйдырып, сонымен түсіндіруге тырысады. Ол біз өзіміздің қателігіміздің ащы түбін, қайнарын түсінбей, әлгі дұрыс нәрсені ешқашан жасай алмаймыз. Сондықтан да Қазақ хандығының құрылуы дұрыс па, дұрыс емес па, осығанда мен күмәнмен сол кезде әртүрлі жағдайлармен қараймыз.
тайпалық, рушылдық, не болмаса діни бөлінушілік секталарға, не болмаса партияға бөлінушілік. Біздегі осы басты қателіктердің негізінің барлығы ішкі әртүрлі әлеуметтік қоғамдық сипатта бөлінушіліктерден шығып отыр. Біріншісі мысалда, сонымен қатар мысалы өзім көзқарасымда мысалы біздің ғаламдық тарихты түсінуге, мысалы адамзаттық дүниетанымды түсінуге деңгейіміздің таяздығы, оның қарапайым ғана бір мысалы, кеше мен мысалы 90 көтерілісінде оқуымды алдым, екі жыл уақытым сергелдің, мен өтті комсомолдан оқуына бәрінен шығарылдым, тергеуде болдым. Ал енді бүгін сол 90 көтерілісі мысалы әлемдегі 43 мемлекетті өзіне қаратқан социалистік жүйе деген бар, империя. Бұл 5-ші қоғамдық экономикалық паранойя деп аталады. Сол системаны құлатуға бірінші саяси бетбұрыс жасаған 90 көтерілісі әлем бойынша. Ал енді соны ғаламдық деңгейде қаншама ғаламдық нелермен байланыс жасап жатырмыз. Біз мысалы қоғамдық ұйымдармен, Біріккен Ұлттар ұйымы бар, ЮНЕСКО бар, анау бар, мынау бар. Соның барлығын пайдаланып мысалы ғаламға беру дегенді білеміз, ал ғаламнан бірдеңе алуды білмейміз. Бір қателігіміз осы. Сол енді соның нәтижесін пайдаланып біз ғаламдық деңгейде бағалата алмай отырмыз 90 көтерілісін. Ғаламдық тарихқа бағалата алмай отырмыз мысалы да. Ол үлкен ғаламдық бір системаның бетін қайтарған үлкен көтерілісті үлкен оқиғаны сол деңгейде біз бағалата алмай отырмыз. Біздің 90-ның тарихын кезінде бағаламай, шашыратып жіберіп, қазір тіпті 90-ның қордаланып, бүршіт болып шашырап кеткендігі соншалық, 90 кезінде мысалы 90 жастан толмаған адамға дейін 90-ның ақтау қағазын алып алатын жағдайға жетіп қалдық. Бұның бәрі бардак болып кетті дегенді білдіреді. Ал енді бұны жүйелейтін бізде қоғам жоқ. Өйткені 90 үлкен көтеріліс тарихи оқиға ретінде мойындалған жоқ. Мойындалса кезінде 90 жылдар соң жүйелі болатын еді айналасы 3-4 жылдың ішінде. Жүйелі соның ішінде қатысқандардың барлығының суреттері менің қазіргі түрім суретті ана алаңдағы түріммен бірдей болып тұрады деді сол кезде. Анықтап алып қалғанының барлығы сен емессің дейді. Қазір бұдан кейін сурет бойынша ешкімді ақтамаймыз. Сурет барлар келіп өздеріңді салыстырып комиссияға түсіңдер деп сондай комиссия құрып мысалы не дейтін еді. Оның барлығы 90-ның қоғамның мойындалмағандығына. Екінші билік енді мысалы жаңағындай тәуелсіздіктің 30 жылдығына мысалы 10 миллион келетін болса, иә 20 жылдығына дейді мысалы. Ал 90 жылдар неше, Алматыда 590 жыл болатын болса, соларды қаластырып қояды. Ал 10 миллиард кім айналады? Ұйымның басшысының төңірегіндегі адамдар ғана алады. Болды. Оның ішінде 90-шысы да бар, 90-жемесі де бар. Кейбір сотталған, кейбір қуғындалған, мен сияқты сергелден көрген адамдар далада қалады. Иә. Сондықтан амалсыз не істейміз? Енді солардың көлеңкесінде жүреміз бе деп, мен тағы бір ұйым құрып аламын өзіме. Өйткені мен өзімді және өзімнің айналамдағы мына нақты 90 қатысқандарды қамтуым керек қой. Соларды бағалатуым керек. Қаншама ауру сырқаудан өліп жатыр, өзім 90-ның бағасын ести алмаймын. Қаншама сотталған адамдар құрбан болып кетті, қайтыс болып кетті 90-ның зардабынан. Кейінгі ауру сырқау басқырып кетті мысалы. Соның барлығы мысалы тірі кезінде болмағанда жылы сөз естідіңіз деп. Осыған жеткізбеу, осыны алдықтап, осыған әлгі тосқауыл болып, алдында платина болып тұрып алу біздің қоғамның үлкен қателігі. Иә. Сондықтан да ол 90-шылар кінәлі емес. 90-ның бөлшектенуіне атқарушы лауазымдық топ не болмаса билік өкілдері кінәлі. 90 көтерілісіне менің ойымда енді қанша адам қатысты деп айта алмаймын. Бір 10-шақты мың адам қатысқан шығар енді. Бірақ енді қазір 68 мың, 70 мың, 80 мың, 100 мың деушілер де бар. Оған мен күдік тудырады, оған сенбеймін. Сенбейтін себебім мысалы Алматыда өзі миллион халық болды 81 жылғы санақ бойынша. Сол миллион халықтың 200 мыңы 20% қазақ болды. Оның ішінде біразы тілін білмейтін мәңгүрт қазақтар олар алаңға барады деген енді барса кейбіреуі барады, бірақ атқарушы топтың ішінде барады әлгі қызыл байлап алып қолына. Бізде ол алаңға олар түгіл біздің зиялы адамдарымыз да атқарушы топтың ішінде барып байланып алып. Енді қазір өзіне 90 шығып көтеріп жүр қағаз бен қаламның арқасында. Мысалы оның ішінде әртістер де бар, актерлер де бар, жазушылар да бар, ақындар да бар, журналистер де бар мысалы ішінде. Оның барлығы беделді халық әртістері де бар. Оның барлығы ана биліктің тапсырмасымен келгендер түгіл ана қалайда жастар тарату үшін майда түннен тараңдар, торлақ боласыңдар ғой деп. Оның түпкі мақсаты тапсырма тек қана болды, басқа ештеңесі жоқ. Ал енді сол адамдардың мысалы 70 мың 80 мың дегенге мен сенбейтін себебім
Алматыда 200 мың, мысалы, миллионның 20% 200 мың дейтін болатын болса, оның біразы жаңағы таза қазақтар оның ішінде 100 мың үстінде 200 мыңға жақындау дейікші, жарай, жатақханада тұратындар көп, көтеріліске шыққандар жатақханада тұратын жұмысшылар мен студенттер көп. Басын 90% солар кісім қателеспейді. Иә, ал енді олардың саны ондайға толмайды. Иә. Сондықтан да хрониканы санасам, хроникадағы деректі сюжеттердегі адамдарды санасам, неше күн былай да санап көрдім, былай да санап көрдім. Айналасы 2000 айналасында адам жүр ана жерде. Иә. Ал енді біз айтамыз 80 мың адам қатысты дейміз. Алаңға 80 мың адам келді. Басқа жерде қатысты қатысқан шығар. Басқа көшеде бір жерде. Ал енді алаңға ондай адам 80 мың адам келген жоқ ол жерге. Иә. Ал енді оның барлығы күмән тудырады. Асыра айта беретін біздің әдетіміз бар ондай. Ал енді санадық, бірақ енді артық 90 соның нәтижесінде 80 мыңның ішінде біз де бармыз деп 90-ға тіпті жасы толмайды. Не болмаса жасы асып кеткен адамдардың өздері де кәрі адамдарға дейін 90-ға қосылып кеткен жағдайлар бар. Қазақтың басындағы ең басты қателік еріктеушілік. Ал енді еріктеушілік деген нәрсе, бұл еріктеу деген процесс, мысалы барлық халықтарда болуы мүмкін, бірақ қазақтың өзінің ортақ қалыптасқан ұстанымы, дүниетанымы, не болмаса бір ғаламды көркейтуге тетік берілетін, ғаламдасу процесіне қарсы тұрылатын біздің бір жүйелі болмысымыздағы сондай бір қуатты құбылысымыз болмағандықтан амал жоқ, өзімізден жоғарыға, өзімізден күштігі еріктеуге мәжбүрміз. Кеш мысалы қатын деген атауымыз керек, ол қасиетті сөз. Әйел деген парсының бір жаман сөз екен деп мысалы бір қарапайым ғана мысал ретінде келтіреді. Біз ол арабтың қасиетті сөз дейді. Біз араб дейміз, парсы демеспіз. Біздің өзіміздің құлағымызға не сөз жағым десін деді, біз соны дұрыс деп қабылдауымыз керек. Біздің қателігіміздің жаңа бір себебі сол болып тұр, біреу еліктеушілік. Әдебиетте басым. Мысалы, Мұқағали қалай жазса, солай жазамын деп, тура Мұқағали құсап, соның ритміне салып алып жазу, не болмаса Мұқағали құсап, өлең оқу ана жерге бар. Сонымен де бедел жинайтын адамдар болды мысалы. Ал енді өзіндік бір жол жоқ әдебиетте. Мысалы, сыншылар мына ғаламдағы өздері де түсінбейтін, небір шығармалардың ішіндегі мынандай бір суреткерлік бар деп бір мысал айта алмайтын. Ыңғай қызыл сөзді мысалы әлгі ғаламдық мәдениеттің классиктерінің авторын атап өтеді де соның ішінде өзіміздікін айтады, ал енді анау туралы өзі де білмейді, айналып келгенде түк те білмейді өзі де. Білсе бірдеңе жазар еді ғой ішінде. Сол мысалы еліктеушілік деп соны айтады, сол арқылы өзінің беделін жинау. Иә, жоғарыны аңқау елге арамза болданы керін жасау, ал соның алдауына түсу біздің басты қателігіміз. Әдебиетті, мәдениетті, әдебиетті, жалпы руханиятты қай жерде ақшалы жер болса, сол жерге жақындыру біздің басты қателігіміз. Мысалы, күнкөрістің қамына қарай жақындыруымыз. Мысалы, әдебиет, мәдениет, қазіргі саралауда мысалы, жай ғана салалық нәрсеге келетін болсақ, ішінде бөліп алып мысалы, жеңісінен жалғасып бағалау деген қазір шамаланып күшейіп кетті. Неге десеңіз, мен жаңағы басшылық алған кезде ашық мүшәйра болған қазылар алқасы көрермендердің арасында отырып баға қойып неге ол бағаны қойғанына жауап беріп отырған, иә, не үшін артық қойды, не үшін кем қойды, қазір ондай жоқ. Қазылар алқасы қашанда қалаған ешкім білмейді қазір, иә, тек қана бәйге алғандардың нәтижесін ғана біледі. Болды, астанадан барып миллиондап ақша құлататын болды, ал миллион ақша жүрген жерде ол жерде қылмыс та жүреді, басқа әлгі пенделік те жүреді. Барлық жүреді, қазақтың бүкіл рухани болмысының, бүкіл парасатының деңгейінің барлығын сол көрсетіп беріп жатқандығын қазіргі мысалы соның тұтқасын ұстап отырған адамдар көбі түсіне бермейді. Мысалы ол мысалы қылмыстың барлығын сол қолдан жасап отырғандығымызды ашықтан ашық мысалы. Ал енді екінші бір мысалы қазір оның тар ақша табудың жолы жюри бағаламаса SNS-тер не болмаса әлгі онлайн жүйесі пайда болды, кім көп дауыс берсе, иә, ал кім көп дауыс береді? Мысалы мына жерге келіп біреу айтысты ма, Алматыға келіп бұл жерде толып отырған Алматы облысының адамдары, анау Алматы облысының адам жеңіп шығады. Сол ана өзінің ұялы телефонымен көрермендерді лақтыра береді дауысты, болды көрермендердің дауысы қосылады дейді. Болды маңғыстауға барып айтысты ма,
Маңғыстаулықтар жеңіп шығады, Семейге барса Семей жеңіп шығады. Соның барлығын оның қателігі екендігін, оның үлкен жасап отырған жай ғана қателік емес, оның түбінде үлкен кешірілмес қылмыс жасап отырғандығын осы өнер мен әдебиеттің тұтқасын ұстап отырған адамдар біле отырып пікірлеп жасап отыр осындай. Қазір онлайн айтыс деген пайда болды. Ал онлайн айтысты мен айтып жатырмын жанымды салып, қолма қол сахнада айтысқандай жауап беріп жатырмын уақыт созбай. Ал енді ана жақта біреу кешігіп 5-6 сағат деген жауап береді мысалы, оған біреу WhatsApp-пен лақтырып беріп жатыр ма дайынды. Бірнеше ақын жабылып маған жабылып жатыр ма, оны бір құдай біледі мысалы. Сондықтан да әдебиетті мысалы кез келген жағдайда оның әлгі ахуалын түзелмей, оның бүкіл құрылымдық не болмаса оның бір әлгі өзінің заңды қасиеттерін ұстамай, ол табиғи нәрсе, ол жанды нәрсе әдебиет пен өнер деген. Соның жанын жанымызбен жүрегімізбен сезінбей біз мына қателіктен арыла алмаймыз. Медиа алу деген бір дәстүрге айналып алған, сол жаңағындай жүйенің ішіндегі дәстүр. Ол да жаңағыдан алыстап кеткен жоқ. Жаңағы мысалы әдебиет мәдениетті қалай мысалы бағаламай шығармашылықты жетістіктеріміздің құдіретін таланттарымызды аяққа қалай таптырып жатсақ, медиа алудың процесі тура солай жүріп жатыр. Екінің бірі медиа алғыш болып кетті, оның қандай еңбегі бар. Фейсбукта күнде біреу медиа алып, күнде біреу өзін салып қояды мысалы. Оның барлығын мысалы медиа деп мойындамаймын мен. Мүшәйрәнің ешбір жүлдесін алмаған, ұйқасты меңгермеген, тағы басқа әдебиеттің өлең жазбақ түгіл, өлеңнің әлі өзінің өлең қандай болатындығын сезініп білмеген адамдар алаш сыйлығын алып жатыр біздің бойынша. Ал енді біз мен алаш сыйлығын алсам, мен қуанамын. Мен марапатшыл, даңқор, мансапқор емес. Ал не үшін қуанамын? Сол алаш сыйлығының иегері демесең, қадірлі биліктегі отырған атқарушы топ сенің кім екеніңді көшеде жүрген қара жебірдің біреуі деп қабылдап, рысқұловтың сейфуллинаның бойынан келдің ба деп мысалы сені қабылдамайды. Алаш сыйлығы алашқа қызмет жасау үшін керек маған. Ал енді қызмет жасамайтын адамдар алаштың сыйлығын алып алып бір доктринаға не болмаса бірдеңеге қол қойды десе тіл мәселесіне төсектің астына кіріп кетеді. Мен өзім әйелім екеуміз доктринаға қарсы қол қойдыру үшін 3 күн күні мен түнін баланы көтеріп емізіп отырып көз майысын тауып ұйықтаған жоқ. Герой белгерге де звондады, Мұрат Әуезовке де звондады, бүкіл одақта кім бар соның бәрін звондады. Сол звондағанда әрқайсының жауабына кімнің кім екенін анықтады уже. Менің басты қателігім өзімнің өзіме жау екендігім, адалдығым. Мысалы неғұрлым содан кейін аңқау пысық бола алмағандығым, мысалы сондай қу бола алмағандығым ең басты қателігім. Негізі қу да пысық та болу керек екен керек жерінде. Сен мысалы бір әлгі аналарды бір қоғамдық орта деп өздері қоғамдық ортаны дұрыстап бағалай алмай отырғанын, соны сараптай алмай, сені бағалай алмай отырған ортаны сен де оны қоғамдық орта деп есептеме. Сондықтан да олардың жолынан керегінде қулық жолымен, пысықтық жолымен алмасаң басқа жолмен ала алмайсың. Сондай болмаған. Өйткені сен сол жолмен сатылап бір деңгейге көтерілсең мысалы, сенің бәрібір жүрегің адал. Одан үлкен мысалы адамзаттық танымға сиятын үлкен бір жақсы ізгі құбылыстарды жасауға сен мұрындық бола аласың.